Бұл стадион 50 жылдан бері жөндеу көрмей, әбден тозығы жеткен. Десе де орналасқан жермен ауасы таза. Алаңда таңсәрден жаттығу жасап жүрген ересектер мен жастарды көру қиынға соқпады. Әкімшілік ғимараты құлауға шақ тұр. Жүгіру алаңын шөп басқан. Соған қарамастан салауатты өмір салтын ұстанғандар үшін баға жетпес құнды орын. Вы знаете, это, наверное, жемчужина. Сіз білесіз бе, бұл жер қаланың інжу маржаны десем қателеспеймін. Өзім 16 жылдан бері жеңіл атлетикамен айналысамын. Қорғасын зауыты тоқтағалы ауасы таза стадионды қоршаған жасыл желегі тамаша. Стадионның аумағы шамамен 3 гектар. Өткен жылдың соңында қала басшылығы осы алаңды 156 миллион теңгеге бұрынғы қорғасын зауытының балансын сатып алды. Енді мұнда үлкен өзгеріс болады дейді жауаптылар. Биылғы жылы онда жарнау ПСД дейді ғой, сметалық жобалар дайындалып, қаржы жобалар дайындалып тұр. Ол да өзінің қолдауын табады, себебі тағы бір қуаншадай. Біз қазір осы шамалы уақыт қалды, біздің осы шаруашылық бөлімнен баланстан, қазір біздің спорт бөлім балансты берілейін деп отыр. Сол берілгеннен кейін біз оның бәрін жаңа құжаттарын реттеп, біз жаңа құрылыс бөліміне сондай жолдаймыз. Ол кісілердің несімен жардан сметалық жобалар дайындалады. Ары қарай сметалық жоба дайын болса, құрылыс уақытта да үлкен құрылыстар басталады. Сала мамандарының бұл орынды жаңғыртудағы жоспарлары орасан. Айтуларынша, мұнда екі спорт залы, жекпе-жекке арналған орын және жоғарғы спорт мектебінің әкімшілік ғимараты салынатын болады. Әрине, бұл әзірге ұсыныс. Енді спортшыларымыздың арманы қалай іске асқанын алдағы уақытта көретін боламыз. Нұрлан Күдерұлы, Марат Даулетов, Камиля Сайфуллина, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.